Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге бұл мен Досымжан, менің қасымда Адайыз қызы. Ассалаумағалейкум, достар. Достар, бүгін біз Адайыз қызы екеуміз қайттан қара түспен топ бір алатын боламыз. Өйткені біз алдында қара түспен топ бір аламыз деп өзімізге көп алып қойып, ала алмай қалған болатынбыз. Бүгін соның кегін қайтарамыз, намысты қолдан бермейміз. Бүгін аламыз деп ойлаймын. Кеттік. Кеттік онда, қара домалақ бала болып келейік ал. Бірінші сет құрап аламыз. Сет менің маскам қап-қара, шапкам қап-қара, дайын тұр. Енді киімді қара қылу керек. Әдемі зор бір қара түсті киім. У, ема! Метеорит қой мынау. Е. Метеорит болды ғой мынау. Зор болды. Енді қара түсті шалбар. Хе-хе-хе. Сүй. Я мынаны кимеймін мен. Е. Мынау да қақа екен. Е. Ой, жүгірген ыңғайлы екен. Е. Жүгіргенде бүйтесің, балағың бүйтіп мына жерге дейін қайырып аласың да, о, басасың ғой. Короче, мен мына шалбарды киемін деп шештім. Зор көрінеді. Мына жазу түсінбей жатқандар болса, мынау Досымжан топ деген жазу. Мына жағында көп жазу тұр ғой. Мына жерде Адайс зажимщик, Адайс бот. Короче, солай. Болды, сетіміз дайын. Сіздерден 5000 теңге десең бәле ғой. Ә. Түсінбегендерге айтайын, мына жақта, короче, андай прикол болды. Андай суши заказ еткенде сетпен заказ етеді, мынандай сет деп таңдап ше. Вот сондай сет дайын, сіздерден 5000 теңге деп. Мына прикол тығып жібердім. Суй. Сетім маған қатты ұнап тұр. Мына сетпен қалай топ бір алмайсың, е? Чупа чупс сет болып тұр ғой мынау, е. Енді коллекцияның барлығын қап-қара қылып аламыз. Коллекциямыздың барлығын да қап-қара қылып алдық. Қарапайым қазақтың қап-қара коллекциясы болып тұр ғой, короче. Енді қару жарақтың барлығын қап-қара қылып алу керек. Қару жарағымыздың барлығын қап-қара қылып алдық. Сол баяғыша қарасы жоқтардың кішкене қарасы барау барау дегендерін қойып қойдық. Не киіп келгенсің, ей? Е, сен полный набор киіп алғансың ба? Иә. Не деген ми мынау? Бұндай нәрсені ойлап шығару тек Адайстың ойына ғана келеді. Бә, қатырдың, е. Біз қиналып, ойбай, сет құрап жүрміз ғой, таңдап, мынау әдемі ма, мынау әдемі ма деп қойып ше. Е, короче, қазақтың қарапайым қара домалақ балдары болып Бразилияға түсіп келе жатырмыз. Хей, бері қара, бұл қап-қара Бразилия. Так, парашютін тексеріп алайыншы. Так, парашюті қара екен, молодец. Е. О, МП40! Мен подлый клоун болдым МП40-ның. Nerede бір адам жүр, өзінен қуып жүрмін. Мына жерде екі вектор бар, Адай, сенің оружиең. Адам. Беткелі. Мына жақтан шығады қазір. Хе-хе-хе. Зор тұрып көрдім. Раш. Кіріп кетті, кіріп кетті, үйге кіріп кетті. Минус. Ой, хорош. Зажимать еттің ба? Да. Мә, сен өтірік айтпай, мойындайтын күнің болады екен ғой, а? Қайда, қайда, қайда? Урон, ана неде, екі этажда. Та қайсысы? Төменгі жақта ше. Та қай жерде? Ой, қор. Барып көрсетші десең. Мына жақта не бар, если еще ящик бар. Вот этот он. Нормально екен ол. Рахмет. Ойбай, маған қарай склад келді. Абайла, абайла, маған қарай қаш, маған қарай қашшы. 113 бердім біреуіне, екіншісіне 20 бердім. Ойбай. Бронз, Нок біреу, бронз. Біреу нок, біреу нок. Менде кронс бар. Ой, жарылмайсың. Берке бер. Берке бер, е. Артынан 25, 25, хорош, хорош. Екіншісі бар, екіншісі бар. Рахмет, көке де. Ой, жоқ. Рахмет, көке де. Көке десе, е. Жарайды, аға деші. Жарайды, рахмет, братишка деші. Рахмет, братишка. Е, Ба соңында. Кет, келе атпаса Ана жүрші. Быт-шыттарын шығарайық та барып. Ой, аптечка. Ема, дерзкий тактика. Қарасай, қарасай. Дерзкий тактика. Ана келе жатыр, келе жатыр. Келеді ма? Сен көріп қойды ма? Дерзкий тактиканы біліп қойды. Ой, дерзкий тактикасы емес. Секреттің кнопкасы бар адам любой жасай алады ма тактиканы? 99 бердім басына. Сындыр, сындыр. Раш, раш, раш. Раш. Ей, мен білмейді Нок. ол, мен білмейді. Болды, болды, нок, нок, нок. Склад, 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 қайда? Біреуіне пул қойып бердім. Біреуіне мен де фул хед бердім. Пул. Осы жерлерде жүр ол. Ей! Көмектес! Ош! Ей! Я! Ош! Короче, қап қара Бразилия болмайтын болды. Қап қара пик екен ғой біздің жеріміз. Хей, бері қара, бұл қап қара пик. Бізбен адам жоқ па, не? Әзір. Сені көрді да қашты ғой, брат. Полный набор киіп алған. Ой, айырады ау деп ойлаған шығар қазір. А мен сетіме бар ғой, ғашық болып тұрмын ше. Сетім бомба болып тұр ғой. Да, менікі тоже пойдет. Так, мына минаны зор қылып қою керек. Так, мына минаны мен мына жерге қоям. О, Мысалы, склад. бір адам былай келе жатса, секіріп қалған. Осы мина қойған жерлерім жаттап жүру керек еді ше, иә. Болды, қаш, брат. Ойбай, келе жатыр. А! Ей, отсюда давай. Ойбай! Мынаның артына тығылып қаламын да. Қарасай, қарасай, қазір келе жатады да ше. Дыңқ еткіземін басына, секіріп тұр. Анау мені іздеп жүр ғой. Криса екінші ойнайды сені. Тихо, тихо, айтпасай, айтпасай. Таң, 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 тараң, тараң, таң. Әне, әне, әне. Дыры-дыры-ды, дыры-ры. Так, мен көрмей қалдым. Кездер. Ей, Ойбай! Ей, бері қара, бұл қап-қара көк тауыр. бір адам келді. Қоймайтын болсаң да. Кірді, кірді, кірмесе кірмеді. Хе-хе-хе-хе! Сүй! Ей, Ой, сүй! өлдім де қалдым десе, короче. Хе-хе-хе! Сүй! Сартайды өлтірген осы кісі, мә, мен өлтірген сол осы кісі бар, по идее. Дос қаяқта? Дос, походу, бүйтті ау деймін ше. Сен ана тірілтетін қасында тұр, мен барып келейін, иә? Ей! Ей! Кетіп қалған кегімізді аламыз. Қара түспен алдында топ бір аламай қалдық. Осы жолы аламыз. Намысты қолдан бермейміз деп тышып жатырық қой. Ас болсын. Кеттік. Хорош, екіншісі. Бітті, бітті. Отыр бір, отыр бір. Ішімдегі жалындаған от сөніп қалды, бауырым. Хе-хе-хе. Сүй! Абайлап жүрмін, абайлап жүрмін. Біреу нок, біреу нок, екінші этажға кір. Бар, екіншісі бар, абайла. Мә! Не деген мынау, не деген бас, ей? Алып тастаған соң. Я, бәрі сенің арқаң ғой. Мен артынан келаттым ғой, қашты да менен саған барды ғой. Е, мынаны қарасай. Мына канализацияның бар ғой. Да. Адам әңгіме. Бас жасаймын мынау, е. Әңгіме айтып жатсам, жағаласып. Жағаласпаса да әңгіме айтып жатқанда. Мынаны қарасай, мына канализацияның қаппағын ашып, кіріп, көк тауыр жақтан бір шықсаң да. Е, ба, істеуге болады, істеуге болады, ұйымдастыруға болады. Жағаласпаңдар деймін, ей! Е, давай келесі тесігін табайық та осы. Қазып тесік істейміз ба? Жол, жер асты жолы. Сөйтіп күрек салса зор кетіреді. Е. Басынан соңына шейін. Соны қазып ше, ол тесікті тек біз ғана білетін болсақ. Е, ма, зор ма? Ойбай. Бастан ойнамай ақ қойсын да тоққанағында. Е, а чё, кассаға қызыл скин тағып алғансың? Қызыл емес қой, қарасай, ей, ұстайтын жерлері қара ғой, е. Білесің ма? Қара, мынадай жерлері қара ғой, қарасай. Е, озып кеткенсің. Ей! Стенкам қайтар. Мә. Е, мынау не істеп тұр? Не істеп тұр? Тиіспе, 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 афка, тиіспе. Хе-хе-хе-хе. Сүй! Ей! Осы жерде тығылып отыра беремін. Тексерейін ба? О, ананың артынан біреу келді. Ойбай, ойбай, ойбай! Болды, қойдым, қойдым, қойдым. Хе-хе-хе, ойнап айтам. Біреу жолға магазин тастап кетті ғой. Е, кішкене магазин тастасаңдар, е, жолдың дәл ортасында емес, кішкене жолдың мына шеттеріне ма бір жерге тастасаңдар ше. Мынау не? Біреу ертең мына жерден, ой, 200-бен басып келеді, мынаған соғысып қалса не істейсіңдер ертең? Жөндеп бересіңдер ма машинасын? Жөндеп бересіңдер ма? Біреу емес, біреу емес, біреу емес. Хорош. Қайда мынау? Бай тұр, бай тұрсай, бай тұрсай, ей! Хайлайт істеп жатырмын ғой, хайлайт. Қақа Көріп кетіп тұрған қалады. жоқпын мен. Ей, ұрма, ей, ұрма! Ұрмай ақ қоямын, әне. Хе-хе-хе. Сүй!